Қытайдың энциклопедиялық білім журналы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жайында көлемді мақала басты. Авторы жас журналист Лю Ван Цян. Мақалада Қазақстанның 25 жыл ішінде жеткен жетістіктері мен тәуелсіз мемлекет ретінде қабылдаған маңызды шешімдері тілге тиек етілген. Әсіресе қазақ елінің әлемде алғаш болып жаппай қырып жоятын ядролық қарудан бас тартқан бастамасына кеңірек тоқталған. Және Қазақстанның қысқа уақыт ішінде ішкі тұрақтылықты сақтай отырып түрлі реформаларды сәтті жүзеге асыруы, экономикалық және дипломатиялық жетістіктерге жетуі осы мақаланы жазуыма түрткі болды, дейді автор. Қазақстанның бұл шешіміне әлем елдері алғыс айтуы тиіс. Бұл тұтас аймақтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Мүмкін Қазақстан ядролық қарудан бас тартпағанда тағы бір шиеленіскен аймақ ретінде қалып қояр ма еді. Ал президент Нұрсұлтан Назарбаев халқына ғана емес, әлемге бейбітшілік сыйлады.